Дінді ұстай алсаң қасиетің, ұстай алмасаң қасіретің дейді ғой қазақ мақалы. Ондағы мағына ислам дегенді әріп-бәріп түсініп, қасаң форматтарға, сірескен қағидаларға салып қарайтын болса, әлбетте түбі апатқа апарады. Мұсылманшылық балақты қысқартып, сақалды ұзартудан басталмайды. Дүниеге өте кең қарауға үйретеді. Өзіңе қатты бол, өзіңді аяма, мықтап тәрбиеле. Бірақ өзгенің қақысына келгенде, басқа жанның құқықтарына келгенде, мақтадай мәйім болуға тиіссің. Намаз оқығаның, Құран жаттағаның, түнімен тахаджудта тұрғаның бәрі өзің үшін. Маған ыңғайлы екенде біреудің қақын жесең, біреуді себепсіз ренжітсең, шариғаттан дәлел сүйреп әкеліп, біреуді манипуляция жасасаң, оның несі мұсылманшылық? Бұл дүние Алланың және адамның қақысынан тұрады дейді ислам ғалымдары. Алланың қақысын беріп, құлшылық қып жүргеніңізбен айналаңыздағы адамдарды алдап жүрсең, немесе адамдар сізден қауіптеніп, қорқып жүрсе, бір қанаты жоқ құстай мүгедек хал екен. Екеуін тең ұстамайынша мұсылманшылығымыз, иманымыз кәміл емес боп шығу қаупі зор.